Және мұнда менде бүгін испытание, және көріп отқандарыңыздай, только бронзовый персонаждармен ойнаймын. Такеда Хасашиді алуым керек, яғни кімді, Сирай, именно сол костюмін алуым керек. Иә, тек қана бронзовый персонаждармен деп ойласам, именно Сирай Рю. Кеттік ал, марш, марш! Опа, көтерейік. Оп, ұрдық. Ужма, бля, монах, бля, білем, мен бұны білем. Массажды күшті жасайды. Кунай мә, қойып ужма, қойшы, ужып бітті ма, не? Жарайды, так и будет дегендей. Қараңыздар, кабал, кабал, тағы біреуі, мінекейіңіздер. Кеттік. Сержант, походу, да? Иә, сержант, а жоқ, солдат. Оп, кеттік. Оп, маған тез өліп жатыр ғой. Менде бронза, бірақ сонда да жанын жеп қойып жатыр ғой. Жарайды. Оп, ящер. О, мынау кәдімгі не сияқты, рептилия сияқты екен, просто цветін өзгертіп тастаған, и все. Қараңыздар, рептилияға алмайды, соның братчикасы ғой мынау, походу. Негізі мынау Такеда дейтін, дұрыстап қарайтын болсақ характеристикаларын, яғни қарап отырып назар тастайын қазір. Қараңыздар, Такеда да қандай красавчик, иә. Бұл өте тез жүреді, тез не істейді дегенім, қозғалады. Егер, если Куанч, Кунзи, Кейси Кейдж и Джеки Брикс сенің командаңда бірге болса, онда олар 30% урон қосып алады және өзінің жанына 30% қосып алады және критический урон да сондай. Бұл және өте пайдалы персонаждардың бірі. Блок та өте мықты, ударлардан қашып кете алады, сондай түрлі түрлі ударлардан блокировка жасап құтылып кете алады. Иә, кеттік ау. Бүгін тек осы бронзовый несін ғана аяқтаймыз, испытаниесін үлгереміз ба, білмеймін. Кеттік. Оп, айтпақшы, бұл персонажды алу үшін бізге 6 ақ күн берілді, егер мен қателеспесем. Иә, ой, кішкене қатты, кешіріңіздер. Кеттік. Негізі тез бітіп жатыр. Мен осыған дейін өте ұзақ болатын еді видео түсірген соң ба, сіздердің есеулеріңізге қарай ма. Жақсы, өте жақсы. Қараңыздар, опа, сонау Они дейтін, походу Куанчидікі, иә, или кімдікі ма, аты кім еді, Коталькан, жоқ, білмеймін, ұмытып қалдым. Они дейтін өте онша көп көрмеппін, оның өзінің фильмінде де көрген жоқпын. Ониді, ну, көрсеткен шығар, бірақ мен көрмедім өз басым. Қараңыздар, восстановление дейді, яғни олар ұра берсең де, олардың жаны көбейе береді, бірақ біз өлтіріп үлгереміз ғой мынандай темппен. Иә, кеттік ал. Восстановление болса, восстановление. Бізді ұтудың жолы ғой, жүрсін. Кеттік, кеттік ал. Міне, враг восстанавливается. Ой, кешіріңіз, дұрыс оқи алмай қалдым. Опа, оп, оп, 20 плюс қосып үлгере алмай жатыр байғұстар. Оп, сен бірден өліп кеттің. Это мынау хотя бы урон жасап үлгерді маған, бірақ ештеңе кетпейді, ештеңе кетпейді. Қазір көтіңді айырамын, сержант. Они аузынан от жасар ма, түсініксіз осы приемдар ше. Өзінше қолын арқасына қойып алып, әйтеуір крутой әйтеуір. Оның көзі жоқ, бірақ аузы ашылады да жүреді тұр. О, монета, монета, жақсы, иә, монета керек нәрсе былай қарағанда. Кеттік ал. Ну, Джонни Кейдж именно мен тыңдайтын, походу сол, қателеспесем. Иә, сол. Ол енді міне, иә, сол, сол, оның костюмін күлкім келеді мен. Жұмыртқаны жарып жібермесе болғаны. Хоп, кеттік. Оп, Сирайруге жұмыртқа керек, басқа осыға. Оп, кунатик уже умер. Кеттік, кеттік, кеттік. Оп, оп. Мә, битін қайратпай ұрып жатыр ғой ящер. Мә, бокстап тұрса да өлтіріп тастадық, 400 урон жібердік. Базар жоқ. Ал сіздер білесіздер ме, ана алмазный персонаж Шаукан бар емес па? Иә, сол кейбір кезде бруталити жасаған кезде, ана мобпен ұрған кезде басына миллион ударға дейін алады ғой, прикинь. Жан аз қалған кезде ұрасыз басына, спецприем жасаған, сразу бруталити жасап басы жарылып кетеді. Миллион ба сондай урон алады. Менде ол персонаж бар, в принципе. Но мен қазір тек бронзовый персонаждар болған соң соны ғана көрсетіп отырмын сіздерге. Кетті. Бұл жерде міне бәрін тез жеңіп жатырмыз. Бірақ біздің энергиямыз жете ме екен, жетпей ме екен, көреміз қазір. Жетпей жатса, душымен толтырып аламыз. Иә. Кеттік ау. Ой, сен менімен ойнаған екенсің. Ұш, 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 ұш. Хоп, қане, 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 қане. Өлтірсе кішкене қалды. Ой, ой, бәсе, ё-моё. Какой-то кішкентай мальчик Сирайруді өлтіре алмай қалдық қой әкесін. Кеттік ау. Менің бронзовый персонаждармен ойнаған негізі скучно. Но бірақ басына бастап біртіндеп жеңгенде ме қызық болмай кете ма бір жағынан деп жатқанмын ғой. Біртіндеп көрсетемін сосын менде қандай персонаждар бар екенін. Иә, бізге жетпейді энергия. Сука. Бірақ уровеньді көтерсек жетуі мүмкін, пополнение жасап. Восстановление болуы мүмкін. Иә, кеттік ау. Көп болса душу құртамын. Сирайрю, Сирайрю. Бәрін бір ауыздан болып бір-бірімен айтып дегенде. Ой, тағы жөніп кетші, байқамаппын ғой. Мынау точно, а, жоқ. Уф, яйцам айырылған ба деп ойлаймын. Хорошо, что. Ендігі де қыз персонаж алып шықпасам. Ой, да. Кеттік. Міне. Ящер. Ящермен ойнамаңдар. Рептилияның бір ашықсы ғой. Ой, екі душ. Как раз керек болады. Скорпион. Бұл менде бар. Ой, темная магия дейді. Темная магия не істейтінін ұмытып қалдым, шынымды айтсам. Мен егер білсеңіздер айтып жіберіңіздерші. Мен жаңа оқып үлгермей қалдым просто. Аны оқып отыратындай нем де жоқ. А, урондары көп екен. Иә, длительный урон деп тұр ғой. Жеп тұрады жаңағыдай вампирлер сияқты бұл да. Короче, мен оны ұрсам, ұрған сайын менің де жаным азайып отыра береді, короче. Тек қана ойнаған персонаж емес, менің отрядтағы бәрімдікі азайып отыра береді екен. Бірақ маған ол да ештеңке емес. Ей, тақырбас, ойнамасай, жылтырдаған басыңмен. Менімен төбелесіп не етемін, жылтырдайды көтенің дегендей ғой. Және өтініш кешіріңіздер шумға. Менде микрофон жоқ, оның үстіне телефонмен жүріп отырмын, көріп отырғандарыңыздай. Кай мастермен, иә. О, тағы да монета. Керек болатын нәрсе. Менде үш жүз қырық екі мың отыз бір теңге тыдып тұр, соны айтып тұрғаным ғой. Монета көп өте. Души менде өте көп болған. Бірақ анау күні Терминатордың наборын аштым. Сол наборды ашқан кезде маған не түскен айтайын ба? Хуйня түсті. Иә, о, Джексон Брикс. Джакс Брикс екен. Ой, мен осыны Джексон Брикс дей беремін екен. Баяғы Mortal Kombat үште ма, сол кезде мен үйреніп қалғанмын. Сол кезден бастап ойнап келе жатырмын мен Mortal Kombat. Сендер Сирайрю против Они деді. Они жалпы жақсы. Жақсы бала былайынша. Көзі болған болмаса, болмағаны болмаса, жақсы бала, иә? Жақсы бала. Е, осырып алған соң ғой, мен айтамын. Ауызбен істеп отырмын бәрін. Кеттік ау. Әлі көп бар өзіме. А, бля, сука, точно жетпейді нахуй энергия. Бірақ менде жиырма жетінші уровень кішкене қалды, егер нормальный болса толтырып аламын қазір. Толса егер. Яғни толса, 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 ағайын. Десең, қуып кететін бар, ренжімеңіздер. Мен мынандай темппен бәрінің көзіне айтсам да 27-ші орынға қазір ақ барамын. Уровеньге. Орын деп ой, кем. Ойбай, ойбай, ответ қайтара бастапты олар. Ё-моё. Қатты қайтарып қоясың ба не ответіне? Мә саған да. Шегіңді сорып жатса, епті. Сенің жағдайың бір күннен екі удар ғой. Ой, ё-моё, эксперимент жасап аяғына. Солдат, көтін құсай. Мә, ё-моё. Бронзовый персонаждармен скучно просто сосын ғой, әйтпесе. О, ес, энергия восстановлена. Ес, энергия восстановлена. Хорошо, успею на қараңыздар. 2 бой қалып, бір ойын өткізейін деп жатырмын. Менің ойымша, қазір соңғы ойында, яғни соңғы матчта, төбелесте, битвада, қалай айтсам, өздеріңіз біліңіз, вампир болады. Я сондай не болады, испытание болады. Ол вампир сіздердің жандарыңызды пассивтерін сорып отырады, яғни жеймін деп уақыт өте келе сорып, жаныңызды всасывать етіп отырады. Сондай хуйня шығуы мүмкін қазір. Мен неге онша көп кейбір кезде ойынның дауысын шығармаймын? Өйткені ойынның дауысы дейтін кәдімгі менің үйде шум дейтін жаман. Сондықтан қазір өзі запись жазып жатқан кезінде де мен шуммен отырмын. Иә. Міне бір-ақ матч қалды. Бірақ битва қалды, яғни төбелес. Менің ойымша жаңа вампир болатын сияқты. Иә, мен сөйтіп ойлаймын. Иә, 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 вампир қарасаңыздаршы. Мен жақындатып көрсетейін. Міне, вампир көрдіңіздер ма? Өте бойынша не? Оңай негізі, вампир болса болсын, бәрібір ұтып кетеміз ғой. Мен оған 100% немін ғой, бірақ мыналарда серебряный персонаж Скорпион бар. Бұл менде де бар, в принципе, менде 3 Скорпион бар. Ертең болашақта 1600 рубины жинаған кезде война фракциядан классический Скорпионды алғым келеді. Менде жалпы МК он бірдегі Скорпион, осы кәдімгі МК тоғыздікі ғой негізі мына, сол Скорпион осы, сосын Инферно, және ертең Құдай қаласа сол классический Скорпионды аламын. Иә. Кеттік, оп, кішкене қалды, осыны өлтіріп тастайын. Кеттік, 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 кеттік. Ой, бля, екінші спецперімді қолданамын ба дедім, өзі басып жіберді ғой. Жарайды. Не, бүгіндікке болды. Бүгін міне біз бронзовый нені бітірдік. Енді сіздермен бірге болған Evil X, және біз бүгін монета алдық. Жарайды, бұған назар аудармай қойыңыздар. Сіздермен бірге болған Evil X. Барлықтарыңызге сәттілік, сау болыңыздар.